Бүгін елімізде бірнеше облыстың әкімі ауысты. Жаңа тағайындау Қарағанды облысынан басталды. Өңірді 2 жылдан асам уақыт басқарған Нұрмұхамбет Әбдібеков енді республикалық бюджетті қадағалайтын болды. Ал премьер-министр кеңсесінің басшысы болып қызмет атқарған Ерлан Қошанов бүгіннен бастап Қарағанды облысының басқарады. Президенттің өзі таныстырған жаңа әкімнің тағайындауына өңір қалай дайындалды? Мейрамгүл Салқынбаева бақылап көрген еді. Қарағандының орталық көшелері кешелі бері ғыжығы. Жаңа әкімді тағайындауға президент Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі келеді дегенді естіген шенеуніктер күлі жауапты мекемелерді аяқтарынан тік тұрғызды. Жол бойында 100 метр сайын полиция қызметкерлері шеп құрып тұрса, коммуналдық қызметкерлер де жолды қойып, Әбдібеков әкім болып тұрғалы бір жуылмаған бағаналардың өзін айнадай етіп жуып әлек. Облыс әкімдігінің маңайында ине шаншар жер жоқ. Адамдар ғимаратқа ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдері жіті тексерген соң өтіп жатыр. Ең қызығы, әкімді таныстыру жиынына тілшілер қатыспады. Ал Қарағанды өңірін 3 жыл басқарған Нұрмұхамбет Әбдібековтің орнына келген жаңа басшы осы азамат 55 жастағы шенеунікті Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі таныстырды. Поэтому я предлагаю кандидатуру Қошанова Ерлана Жақияновича. Үш жоғарғы білімі бар Ерлан Қошанов шет ауданның тумасы екен. Еңбек жолын қарапайым слесардан бастаған жаңа әкім премьер-министр кеңсесінің басшысы қызметіне дейін жеткен. Аса құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, сіздің бүгін маған көрсеткен үлкен сеніміңіз үшін менің алғысым шексіз. Ал істі болған Бауыржан Әбдішевтен кейін басшы болып сайланған Нұрмұхамбет Қанапияұлы қызметін Астанада жалғастырады. Жалақысын үнемдеп ұстайтын экс-әкім енді республикалық бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетінің төрағасы болып тағайындалды. Қарағанды өңірін 3 жыл билеген әкім қыста да, күзде де бір күртемен жүріп, түскі асты үйден ішемін деп халық арасында ең үнемшіл әкім болып есте қалған еді. Если обратили внимание, в магазин хожу с супругой. Может, с кем-то там встречались даже этих магазинах. Выбираю тоже, что подешевле можно купить. Что там скрывать? Обедать домой приезжаю, в рестораны никуда не хожу. Ерлан Қошанов халықтың үмітін ақтайма жоқ бәзірге уақыт еншісінде. Бірақ бүгіннен басталған биліктегі ауыз түйістер осымен аяқталмайды. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы.